Кеш ар кымбатты көрөрмөн, Жетсу арнасынын эфиринде хакерлердин аңгымасы хабары. Студиябыздын бүгүнкү конагы дүйнөзө казактар коомдоштугунун Алматы облустук филиалы директорунун орун басары Курметбек Сансызбай агабыз. Кош келдиңиз. Саламатсыз. Акелердин аңгымасы хабарындагы негизги өзөк, негизги такырып бул казыркы казак акелер. Жалпы казыркы кезде коомдо пикир бар, казак акелеринин сөздөрү, үндөрү мынау ас үйдөгү күбүр-күбүрде, сахна сыртындагы сыбыр-сыбырда гана эстилет деген. Келишесиз бе мунун? Жок, келишпейм. Ага. Ири иш тындырып, ири чарбалар айтып жүргөн акелер көп пе бизде? Көп, жетерлик. Жалпы жаңегі сөз тек мына болып жатқан нәрсенің салдарынан болып айтылған әңгіме деп түсінем. Негізгі түбі біздің рухымыз, намысымыз, санамыз ол ешқандай әкелердің рөлі аяқ асты болып кетті деп айтуға келмейді. Бізде қаншама ағаларымыз бар, алдыңғы буын бар, жас семья отбасын алып жүрген әлемге танылып жүрген жас әкелерді жетіп жатырмыз. Бірақ бізде сол бір ұрпақтар сабақтастығы дейміз бе, буындар арасындағы бір үйлесім дейміз бе, сол үзіліп, бұзылып қалғандай болып көрініп тұрады. Енді ол негізінен былай деп айтсақ, мүмкін кішкене негізді болу. Біз енді социалистік жүйеде капитализм деген аттап, коммунизмді құрамыз деп жүрген ел, сол елде тәрбиелі өскен ұрпақ, сол жүйеде білім алдық, сол жүйеде өркендеп өстік. Содан 50 жылда ел жаңа деген сияқты өмір өзінің ағымын қоймайды. Сол ағым алып келді де жүйе бұзылды. Жаңағы коммунизмді аттап капитализмге кіріп кеттік. Нарықтық жүйеге кірдік. Нарық деген қалай? Нарық деген әр нәрсенің нарқы, оның құнын білу керек, соның құндылығымен өмір сүру керек. Соған ешкім дайын болмады ғой. Осы кезде қалай болып кетті? Астан кестен аласапыран өмір басталып кетті. Рух екінші орынға кетті. Рух деген, құндылық дегендері айтылмай қалды. Жаңағы екінші жағынан қарасаңыз, рухты азаматтар сол кезде кішкене дағдарысқа, күйзеліске түсіп кетті де, көбісі не істерін білмей қалды. Қазақтың батыр қыздары, қыз келіншектері сыбанып базарға шыға келді. Осыны ел кішкене былай қалай жаңа кейде қисынсыз әңгіме, содан кейін бәрін әйелдер ақша тауып жатыр, әйел басқарып жатыр. Шындығына келсеңіз, ақша кімнің қолында кейде сол өктемдігі болып кететін ол табиғи заңдылық. Сондай келеңсіздіктер, сондай жаңағы бос әңгімеден шыққан сөз түйін деп ойлаймын. Әйтпесе қазақтың рухын басып, жігіттің намысын басу деген ол мүмкін емес. Егер қазақтың жігіт рухсыз болса, ата бабаларымыз рухсыз болса, намыссыз болса, біз осы бүгінге жетпеуші едік. Әрине. Біз ел болдық. Ал біз бұдан 550 жыл бұрын қандық құрған елміз. Одан кейін енді жасырып жабары жоқ. 250 жылдай Ақпатшаны, одан кейін жаңағы Россияның қызыл жалау желбіреткен коммунистік партияның ықпалында 70 жыл өмір сүрдік. Ол енді ұзақ жыл, ойлаңызшы, бір ғасыр. Бір ғасыр өзінің идеологиясын жүргізген, сол орысқа бейімделіп кеткен идеологиядан, сол санадан шыға алмай жүрген жайт жоқ емес, бар. Соны салдарын жаңағы жігіттер. Ол идеологияда біз қазақтың байларын, билерін, бектерін халықтың жауы ретінде таныдық. Шындап келген кезде бай деген жаман адам деген санамызда қалыптастырып жіберді. Енді өзі жасырмай шындығын айтсаң, қазақты билеп, қазақты құрту үшін не істеу керегін қазақтан гөрі орыстар зерттеп кіріп кетті. Қалай жеңу керек? Руын руға салу керек, биді сұлтанға салу керек, әкімді әкімге салу керек, халықты жаңа ғана өзінің ауылынан шыққан рудың басшысына келесін қарсы қою керек. Содан кейін әйелдерін ұстау керек. Осымен жеңем. Кеңес одағының өзінің де қателескені, біздің халықтың да көп неткені жаңағы теңдік деген әйел мен еркекті теңестіремін деп ойлады. Мүмкін емес нәрсе. Жаратылыстың заңы дегенді ұмытып кеттік. Жазба заңға кіріп кетті. Қағаз.
Содан кейін ол теңестірмейтін әстен теңестіремін. Сол дүние әлі де бар ғой. Бар енді, бірақ дей тұрғанмен енді ол ұзақ өмір сүру мүмкін емес. Қалай дейсіз, қазір технология дамып кетті. Қазір сіз енді 3-4 жылдан кейін ешбір құжатсыз жүресіз. Тек бір сотка. Бәтті. Ақша да алып жүрмейсіз. Ақпараттың барлығы базаларға енгізіліп тұрады. Қазір мысалы, ақша беру ұстаратын бір көзі. Қазір елдің бәрі ақша ұстағаннан өзінен өзі қойып отыр. Тек кеткізесің сотканды. Қайда барасың? Аударма жүзінде ақшаң болса болды. Жүре бересің. Міне, технология деген осы. Сол үшін бұл қайтадан орында келетін дүние. Енді аласапыран кезінде бір 30 жылдың ішінде намысымыз, рухымыз сәл төмендеген рас. Бірақ жойылып кеттіреген мүмкін емес. Ал азамат, азамат. Күні кеше ғана, Құрметбек аға, Астанада, министрліктің алдында алаңға шыққан қазақтың аналары болды. Күні кеше ғана. Сіз жаңағы басындағы тоқырау жылдардағы азаматтардың рухы сынып қалғандай болып көрінді, әйелдердің бәрі базар аралап кетті деп отырсыз ғой. Мынау енді сол тәуелсіздік алғаннан кейін міне 26-27 жылдан кейін болған оқиға. Біздің рухымыз әлі көтерілмеді ме? Сонда әлі де әйелдерімізді алдыға сап қоямыз ба? Енді қараңыз. Қазақта мынандай ұлы сөз бар. Еркек дүниенің иесі. Әлемнің иесі деген сөз ғой. Бүкіл дүниенің иесі. Әйел киесі. Еркек дүниенің тұтқасы. Әйел кілт. Енді ойлаңыз. Неге олай деді? Бұл атам заманнан адамзат, адамзат болғалы келе жатқан қағида. Еркек өзінің иесі екенін сезін алмаса, түсін алмаса, екенін дәлелдей алмаса, кие жеңіп кетеді. Киені ұстап тұру еге байланысты. Ал осы кезде біздің жастар не істеді? Босаңсып кетті. Бос білбі болды. Жәңегі ақша тауып, базарға барып, күнде бірнеше теңге тауып кеткен әйел, мен ғана ақша тауып жатырым дегенде, әгі намысы жібермей, далаға шыға алмай, немесе кеше бастық болып жүрген, немесе бір қызметте жүріп, содан айырылып қалған азаматтар, қолына күрек ұстап шыққан, еңбек еткеннен базарға шыққан намыстанды да, енді ана әйелін тауып келген табысына қарады. Бірақ рухы, санасы бұзылған жоқ. Осы кезде не істеу керек еді? Не істеу керек? Адамдардың санасын оятуы керек еді. Жаңағы берілмеу керек еді. Дүние деген күнде сынақтан тұрады, күнде күрестен тұрады. Әрбір еркек, қазірді айтам, өзінің осы дүниенің, осы қазақ елінің иесі екенін білу керек. Міне, сіз де, мен де отбасының иесіміз ба? Бірінші отбасын ұстау керек еркек деген. Еркек болса, отбасын ұстаса, ары қарай отанын ұстай алады. Отанын ұстай алады дегенге президент болып барып отыра қалады деп айтып отырғаным жоқ. Үлесін қоса алады. Еркектігін көрсете алады. Еркек еркектігін көрсете алмаса, онда жаңағы тұтқан ашатын кілтіңмен жаңағы сіздің киеңіз жоғары қарай кетіп қалады. Ешқашанда жаратылыстың заңы бойынша әйел адам еркектен төмен тұру керек. Міндетті тұрды. Ол екен жаратылысы сол. Бірақ әйел төмен тұрады екен деп еркек өзінің өктемділігін қалай айтсам болады. Кішкене асыра пайдаланса, онда ол өзі де құриды, әйелін де құртады. Адамдағы дүниедегі адамзаттың ғұмырындағы жалпы біздің қазақ азаматтарының өміріндегі ең мәнді нәрсе отбасын дұрыс құру. Жарыңды дұрыс таңдау деген сөз ғой. Жар таңдаудан қателеспесең, сенің отбасың дұрыс. Өмірің дұрыс. Өмірің дұрыс. Сенің өмірің дұрыс болса, аймағың дұрыс, елің дұрыс, жұртың дұрыс, әулетің дұрыс. Оның бәрі дұрыс болса, отаның дұрыс. Қазақтың тағы бір сөзі бар ғой, еркектің басын төрге сүйрейтін де, көрге сүйрейтін де әйел деген. Сонда еркектің басы бұйым ба деймін да? Жоқ. Еркектің басы алтын. Алтын басты әйелден пақыр басты еркек артық. Бірақ ол неге олай айтты? Ол ана әйелді төмендетуге болмайды.
Bizim tarihimizde talay abız analar var o. Niye? Erkekten de mi? Jokka çıkara almayız. Jokka çıkara almayız. Bırak mında biru, yüzde biru. Әйел орнын білу керек. Әйелдің орнын білгізетін еркек еркек болу керек. Бізде сол нәрсе кейде жетіспейді. Әйеліне қарай береді. Неге қарайды? Әйел нәзік жанды. Еркек үшін әйелде әлі зерттеліп ашылмаған қыры көп. Неге ол қыры жанды деп аталып дейсіз? Құбылып тұрады. Қалай адамды бағындырудың тетігін, жүйесін әйел жақсы біледі. Әйел адам, егер ерін сыйлап, ерін сүйіспеншілікпен бағындыра алса, ол үйде құт береке болады. Бүкіл ісі оңға басады. Әйелің киіміңді тап-таза қып ұстап тұрса, тамағыңды дәмділеп жасап берсе, сүйіспеншілігімен сізді бағындыра алса, еркектің берекесі артады. Оған береке артқан еркек, ол іштен кеден әйелін мұқтаж етпейді. Содан ол үйлесімділік болады. Шағын ғана отбасындағы әңгіме кейін қоғамға, мемлекетке пайдасын келтіреді. Мысалы, сіз үйлендіңіз. Сіз күнделікті балаңызға кітап оқып, ғылым айтып, ілім айтып тәрбиелей алмайсыз. Мүмкін емес. Сіз қалай тәрбиелейсіз? Әйеліңіздің екеуіңіздің жүріс-тұрыс, қимыл, сыйластығыңыз, өз мысалы. Тамақтануыңыз, киінуіңіз ананың бойына, болмысына қона береді. Не тәрбие деген осы. Одан ол отбасын алған тәрбиемен ол балада далаға шығады, қоғамның соны қайтадан жинақтайды. Егер қоғамның тозығы болса, ананың отбасының тәлімі мықты болса, ол қоғамды түзетуге сол бала кірсе. Ұрпақ тәрбиелеу деген осы. Бір атақты ғалым айтқан екен. Жаңеден үйленген семья бар. Баламды қалай тәрбиелейм, әйелім жүкті болды деген, қанша ай болды, 3 ай болды деген. 3 ай кешігіп қапсың деген. Көрдіңіз бе? Бала тәрбиені. Ана үйленіп, құрсағынан басталады. Құрсағына түскеннен бұрын басталады. Мысалы, сіз балалы болар кезде отбасыңызда қандай жағдай болады? Жағдай болады. Баланың болмысына қонады. Ол да мысалы қалым бұрын оны көп зерттемеген, қазір зерттеп ашыққа шығарды. Мысалы сіз анаңыздың құрсағына бала бітетін кезде анасы да әкесі де кереметтей өмір кешіп бар нәрсесі болып тұрса, баланың тұлғасы мықты болып шығады. Сол кезде екеуі төбелесіп араздап жүрсе, мүмкін баласы сақау болып туады. Сол кезде екеуі ішіп жүрсе, баласы алқаш болып туады. Кемтар болады. Кемтар болып туады. Мына дүниеге келіп жатқан. Немесе өздерінің денсаулығында кінәрат болып емделмесе, ол әсер етеді. Екінші, мойындау керек. Бала әкесінің қанынан бүкіл нәрседен нәрін алады. Тектілік деген не? Қанынан келеді. Ал сол текті баланы тәрбиелеп өсіретін кім? Кие кімде? Анада. Қалай айтсаңыз да, сіздің отбасыңыздағы баланың тәрбиесінің 70-80% анаға бейімделіп кетеді. Өйткені, ана қалай бейімдейді? Әке, баланың сүйегі әкесінен барады дейді. Басында бүкіл ағзасы ана жағынан барады. Жүрегі, бауыр, ең нәрсе, кәт нәрсе жүрек пен бауыр. Неге бауырмал болады? Неге оның жүрегі жақсы болады, туысына тартып тұрады анадан? Сол үшін адамның адам болуы нағашысынан деп неге айтады? Көрдіңіз бе? Мәселе, бұл өзі жаратылыстың заңы. Соған бағыну керек. Біз жаратылысты ешқашан ұмытпауымыз керек. Аспаннан түскен ешкім. Құрметбек аға, мына қазақ отбасында 5 бала деген азға саналған еді кезінде. 10 бала, 15 бала болады. А қазір сол 5 баланы біз көпке санаймыз. Бұл да біздің бір рухани тұрғыда құлдырауымыздың, әлсіреуіміздің көрінісі болуы мүмкін. Жоқ, бұл уақытша дүниелер ғой. Әр баланың өзінің несібесі болады. Иә. Несібесі. Мысалы, енді біздің заманымызда, мысалы, менің отбасым, біз 12 болдық, қазір 12-10 бала дүниеге келді, қазір 8-іміз бармыз, 3-5 қыз. Кез келген отбасында кезінде 10 бала болды. 7, 8, 15, 18 баласы болған адам. Иә, болған.
Al kazirgi zaman kişkene mınav endi jaña ötpeli zaman koy. Ötpeli zaman eş kaşın bolmagan tengemiz dünyaga geldi. Al endi bizim tengemiz jañega ana kalın valyuta men kuröşüp mına bizdin tirlik dengeyimiz kötürülgenge deyin. Sol waqıttın arasında arasında jañega 10 balan asırı mümkün bolmay kaldı. Äsiresi kalalı jerde. Bärinde baspana jok. Bärinde jumuş jok. Turaktı aylık jok. Aylığının derecesi jogarı emes. Jetispeydi. Sodan keyin jañega çektewler hükümet koymasa da tabiğı özü. Balamdı bağalanba degen үрей. Tağdır. Au. Balamdı bağalanba degen jas otbasılarda үрей var. Korkunuş bolat. Korkunuş. Endi үрей deuge kelmeydi. Kişkene soğan. Bırak odan korkpaw kerek. Eşkaşın urpaqsız ol bolmaydı. Baktın urpağın gene. Bizdin elde boz torgay jumurtkalaytın zaman bola ma? Qalay ölesiz? Allah kalasa bolat. Bolat. Ötkeni bizdin elde bay el jok. Bizdin elde keng baytak jer bar el jok. Bizdin elde su taza, awası tunuk el. Kasiyetti kazak ultunda jok. Men sizge jay bir misal aytayın. Kazaktı, kazaktı. Tekliliğin zerttegen kalımdar әлемде таңғалады. Жет атасына дейін не үшін қыз алыспағанда. Біздің қанымыз өте таза. Рухымыз өте мықты. Бізде рух жоқ болса, ана 250 ғасырда құрып кетуші еді. Қырғызға тискен жоқ, өзбекке тискен жоқ, татарға тискен жоқ, бүкіл ұлтқа тискен жоқ, қазақтың шындығын айтсаң, орыс қанын сорды. Біріне-бірін сат. Құрталған жоқ қой. Рух демекші. Құрметбек аға өзіңіздің бір жазбаңызда Қазақстандағы мықты-мықты мамандардың тіл үйреніп, шетелге асып кетіп жатқаны, ол жақтағы жақсы жалақыға жалданып жұмыс істеп жатқан туралы жазыпсыз. Сонда біздің мынау ер туған жеріне, ит тойған жеріне деген мақалымыз қайда қалды? Иә, оны мен содан тәлім алсын. Билікте, халықта содан өзіне әсер алсын деп жаздым. Ол 3500 дәрігер кетіп қалды деп статистикадан алып жаздым. Ол тек бір сала ғана бойынша. Жалпы медицина бойынша. Мен енді 30 жыл Қазақстанға көшіп келгеннен бері миграция саласын мен қызмет жасадым. Осы саланы зерттеймін. Бүгінге дейін зерттеп, бұрын адамды зерттесем, енді соның жаңағы миграциялық жүйесін, демографиялық жүйесін зерттеп жүрмін. Ол 3500 емес. Шындығын айтсаңыз, біздің 20 мыңдай жастарымыз шетелде қызмет істеп жүр. 20 мыңға жуық. Бұл бір мына космополиттік сананың несі ғой, нәтижесі ғой былайша алып қарағанда. Қай жерде жағдай жақсы, сол жаққа барып адам тұру керек деген. Бұл жерде ешқандай мынау ұлтқа сүйіспеншілік, туған жерге деген махаббаттың көрінісін көрмей қалатын сияқтымыз деймін да. Ол былай. Уақыттың ағымынан, уақыттың ағымдық тәрбиесінен, тәлімінен қалмау керек. Уақыттық жетістіктен қалсаң басқа сен ешқандай ұстаз тәрбиелеп алға жүргізе алмайды. Сенің санаңа іштеңке құя алмайды. Бәрін құятын мына уақытқа байланысты тәлім. Жаңа жастар не үшін кетіп жатыр? Университет бітірді. Соның көбісі болашақпен шетелде оқығандар. Ол жаңағы оқып жүрген кезде ана елдегі мына қазіргі күйген тіршілік енді ол ойлаңыз. Америка мысалы 3 ғасыр болған ел. Еуропаның барлық елінде қасырлап кеткен өмір ғой. Мына нарықтық жүйе одарға дүзден 300 жыл, 3 ғасырға дейін кетіп қалған. Ең азы 1 ғасыр. Қалыптасып алған сана, қалыптасқан өмір. Жүйе. Жүйе. Ол жерде адам үшін бәрі нәрсе. Иә. Бізде өз адам үшін, адам деген нәрсені әлі түсіне алмайсыз. Адамға не жасау керек? Сіздің қажеттілігіңіз қазір сағат сайын өсіп жатыр. Сіз Еуропаға бір 5 жыл тұрып қалыңыз. Ай мен осы біраз жағдайым жасап алғанша осында жүрім керек екен деген санаңызға сап ете түсі. Соны сап еттірмеу үшін бізде халыққа, соның ішінде жастарға бар жағдайды жасайтын мүмкіндікті үкімет қою керек. Үкімет халықты асырайды дейтін жоқ, еш елді асырамайды. Халық үкіметті асырайды. Бірақ үкімет бар мүмкіндігін жасап беру керек. Бізде сол мүмкіндік қазір толыққанды жасалмай тұр. Сол үшін жастар күнделікті өмірін ойлап, жаңағы ақшасы мол, ол айлыққа да көбісі барып жатыл деуге келмейді. Рухани жаңағы
adam adamga jasalıp jatkan jaŋa barlık mümkinlikke qaray ketip qalat. Qay jer jaqsı so jerge de? Qay jer jaqsı so jerge. Biraq aldı qaytıp kelip atır. Qarayt, kelip jatqandar quwantat. Endi Qurmetbek aga, özüñizdiñ otbasıñız turalı aytıp ötiñizşi. Qança balañız, qança nemereñiz bar? Olardıñ barlığı mınaw biz bağanan beri äñgime etip otqan ar, uyat, ojdan, ruh, namıs degenden xabardar şıqar. Boylarına qalay siñirdiñiz? Kabarlar, eline kabarlar. Endi men otbas degende aldı men özümnün otbasımda aytsam biz bir äke şeşeden jaŋa aytım qo onbız dep. Qazir 8-imiz bar. Är otbasının misalı jaŋa äkeñiz jağınan da anañız jağınan da öte äsirli. Bizim menin äke şeşem öte qarapayım, biraq öte ruhlu adamlar boldı. Qarapayım kızmetkerler boldı. Biraq endi bizde айтып отырмын қазір ұшыл 5 қызбыз деп. Мен мысалы менің үлкен ағам бар. Ол кісі қазір енді 60-тың жуан ортасынан асты. Енді рухы мықты. Менің де өз ағамды мақтағандай болмайды. Рухты болғанда енді ол қазір менің орнымда осы деді отырса, мына студияңызды жаңғыртып жібереді. Өтті намыс қой. Екеуміз де кезінде университетті ол армияға барып келді, бір деңгейде бітірді. Ол мен үйленген кезде үкіметтің құрамында бас инспекторсы деп жүрді. Сонда мысалы маған мынандай шарт қойды. 5-ші курсын университет бітірген жатқанда. Үйленетін қыздармен танысып сөйлесе бер, өмірді үйлену керек деді. Бірақ үйленем деген қызыңды алып келесің. Менің идеямна менің алдымнан өтсе үйленесің, айтпесе рұқсат жоқ деді. Міне біз сол кезде қандай рух? Біз әкеңді қойып сол кезде енді біз ана ауылымыздан 2000 шақырым Астанада жүрміз Моңғол. Сонда ағаңа бағыну керек. Осы қызға үйленесің деген қызға үйленді. Міне сонда ол кісі өзінің әулетінен, өзінің ата-бабасынан бойына дарыған рух намыстың несінде інісіне дейін менен кейінгінімді де сөйтті. Соның нәтижесінде мысалы мен осындай өмірге жеттім. Сол кісінің үйлен деген қызын үйлендім. Қазір де ол сөйлеген жерде біз ауыз аша алмаймыз. Ол бетің, жүзің, сол ана коммунист партияның кезінде ол партияға көп қарсы келмесе де идеясына мойын ұсынған жоқ. Аға тұрып, іні сөйлегеннен без дейді ғой қазір. Дұрыс, иә. Сонда мысалы мына ананы айтып отырғаным, бір отбасында жаңағы әке ата-бабаңнан жалғасқан рухты біреуің ұстасаң, ең әсіресе аға ұстаса, ол сені ары қарай кетті дейді жолға. Ал содан кейін, мысалы мен сол кісінің арқасында осы өмірім бір неге түсті, бір арнаға. Мен де қызмет жасадым. Екеуміздің айырмашылығымыз ол кісі бетің, жүзің демей, жаңа қазақтың рухын, анау тарихыңдан бастап іштеңке қоймай айта алады. Мен сыпайы ғана сөйлесем, алдымда кісі арындап тұрса үндемей жүре беремін. Анау кісі үндемеу жоқ, мойындатып шығады. Осы рух міне қанмен бүйтіп жалғаса береді. Ал мен өз отбасым дұрыс болғаннан кейін бала шағам 3 жыл бір қызым бар. Әйелім екеуміз қалай өмір сүріп өмірді қалыптастырдық. Мысалы осында көшіп келдік. Біз 10 жылға дейін азаматтық алу мүмкіндігі болмады. Тер жинадық, жин жинадық, Қытайға өткіздік, сау түстедік. Не болса да жаңағы 4 баланы тәрбиелеп шығу керек болды. Сонда біз қалай өмір сүрдік? Екеміз қандай тату тәтті жүрдік, қайда барса бірге жүрдік, өзіміз қалай кейіндік, қалай рухтандық, балаларымыздың бойына сол сіңді. Ал енді мен балаларым бойына сіңген немерелеріме сіңіп жатыр. Мен тек жаңғыз нәрсе бақылаймын. Мынау қазақ па? Қазақ екеніне мақтанады ма, жоқ па? Осыны ойлаймын, соны ішімнен ұстап отырмын. Ана немерелерім қазақ болып, рухы мықты болып өсіп келе жатса, ол маған қуаныш. Бірақ жасыратын жоқ, сізге бір мысал айтып. Алматыда тұратын бір ұлымның екеуі де қызметте. Таңнан кетеді, кешке келеді. Балаларын енді балабақшаға беру керек қой. Ана 2-3 километр жерге қазақ балабақшаға апармайды. Апарса пропискаң ана ауданда екен дейді. Сонымен үйінің қасында орыс балабақша. Тілі орысша. Тілі орысша. Әңгімемен орысша сөйлеседі ғой. Сен қазақсың дейді. Көрдіңіз бе? Мына мүмкіндікті үкімет соған жасау керек. Не үшін әр ауданда 2-3 қазақ балабақша болу мүмкін емес?
Соған шамасы келеді ғой. Біздің жаңағы ел мемлекетіміз мен үкімет халықтың жағдайына жасайтыны сол мүмкіндікті оятып туғызу керек. Ана баланы, ананың баласы орыс болып кетпесін. Сол мүмкіндікті ашу керек. Мектептің де бәрін қазақша оқыту керек. Көрдіңіз бе? Отбасыңыз қанша мықты, қанша ұлықты болғаныңызбен кейде қоғам солай өзгертіп жіберетінде нелер болады? Факторлар бар. Факторлар бар. Жоқ деп айтуға келмейді. Балаларыңыздың ішінде шетелге көшіп кетем дегендер болмады ма? Енді шетелдік компанияда істейді. Олардың жұмысы ағылшын тілінде жүріледі, орыс тілінде жүріледі. Егер шетелге барып 1-2 жыл қызмет істеп келем десе компаниясының атынан, мен қарсылық танытпаймын. Келем. Бірақ қалдыруға ешқандай мүмкіндік бермеймін. Мүмкін емес. Ұзаса 3 жыл тұрғаннан кейін еліңе қайт. Күшпен алып келем. Оған ке. Өйткені әр қазақ өзінің отанында жүрсе ғана қазақ. Мысалы, біз бұның зардабын Моңғолияда жүргенде көріп алған. Қанша жоғары қызметте өмірің бар, тіршілігің бар, сайрап тұрса да, саған бір неме жетіспей тұрады. Намыс деген нәрсе сені жібермей тұрады. Шіркін-ай, осы қазақтың ел жерінде бар өлсем ғой деп. Содан келдік біз, мал да бақты. Бізде мысалы аймақтың әкімі болып келген, прокурор болып келгендер осында келіп намыстанған жоқ Моңғолияның қазақтары. Мал да бақты, егін де салды. Бірақ ұрпағы бүгін жетіліп алды. Анау қазір зейнеткер жатыр шалқасынан түсіп. Мақтаныш ұрпағы жетті. Мысалы мен 6 адам келдім отбасымда. Қазір 20-дай болып қалдым. Одан артық маған бақыт бар ма? Басқасын айтпай ақ қояйын. Жалтақ, қазақ жалқау, қазақ жаман деген намысыңызға тие ме? Тиеді. Бізде көп айтылады осылар. Иә, тиеді. Неге? Қалай айтсам болады? Бұл да бізге сырттан келіп жатқан әңгіме ма, жоқ іштен шығып жатыр ма? Іріп шіргеннен. Енді, Данияр, біз өте бай елміз. Біз тек жеріміз бойынша дүние жүзінде 9-шы орында тұрған. Анау енді байлығымызды айтпай ақ қояйық. Бізде қазір енді мұнайың да, алтының да, күмісің де, ұраның да келешекке керек. Байлық жетеді. Біздің байлығымызға қызыққан, көз тіккен пендедер көп. Екі жағымызда екі алпауыт отыр. Оның бәрі, осы қазақ өсіп кетсін, қазақ жетілсін, қазақ бізде мықты болсын деп ойлайды дейсің ба? Бәрі бір жымысқы саясат дейтін болады. Мысалы, бір үйдің 5 баласының 4-і керемет болып тұрса, біреуінде қалай десең де бір қоғамнан пайда болды ма, қайдан пайда болды, бір не тұрады. Соғыссаған кім кішкене бос, соны пайдаланатын сыртқы көз ағым бізде өте көп. Мен миграцияда жүрмін. Миграция саласы бойынша жүрмін. Шетелдің бай неге байларын неге бізге кеп компания құрып, бізге кеп жұмыс жасап, бізге кеп өсуді мақсат тұтады. Мүмкіндік көп. Ал біздің қазаққа сол мүмкіндікке жетпей жатыр. Сізге мен ашып болса да шындығын айтайын. Шамданған шамдана берсін. Шамданбаса шын туа айттық сол. Бізде жарайды 91-де алапан топырған жекешілендіру басталып кетті. Сол кезде кімнің қолында билік бар, кімде ықпалды басып алды. Басып алды демей ақ қояйыншы, енді содарға мүмкіндік көп болды. Иә, басқалар енді бас пен қайғы болып жүр ғой. Иә, мысалы сол кезде билік кімнің қолында көп болды. Ол елбасы қанша жүгіріп шекараңды бекітіп ешкімді тескізбейтін қып сені қазағың үшін күресіп жатқанда жәңегі отырғандар талам таражға сап алып жатқандағы биліктің көбі кімде болды? Билікке жақын жүргендер де болды. Орыста болды, басқа ұлтта болды. Социалистік жүйеде жәңегі колхоз зерттеп көріңіз. Мен мысалы біразын зерттедім. Қолынан келетін министрліктің жақсы орнында, облыстың жақсы орнында, колхоз сапқоздарының жақсы орнында өзге ұлттың өкілдері көп отырды. Міне. Көрдіңіз бе? Сол өте көп әсер етті. Содан енді шығып келе жатырмыз ғой. Содан екінші, біздің халқымыздың өзінде де бар.
Biz özü kazakmın deyip maktangan jaksı göremiz de. Bırak kazak biz deyip maktangan da kazak iyiliğimizde salgı veremiz biz ken koltuk. Neyizden at üstünde üstkün kazak biz özü. Jöbüş yokum ananda ne derdim oyundağımız gelmedi. Sodan keyin osının da kereseri boldu. Hazır sizin biznesiniz. Nark, nark degen ne? Nark degen mesela bana Ruşkanı burun hükümet çıkar diye. Mınağın hükümet karşı bölüseler, sol karşı bölüseler, kalkın akşası oldu. Cina bakıyla çıkarat. Al hazır sen kampanyan osunun kunun esepteysin. Mınağın kunu men alıp jüresin. O halka kerek be. Kerek. Mine endi sol kunlukka kirmegenin eserinden kaytı. Kampanyanın jeke menchiktin en tez biznes jürüdün bastı şartı kupiya. Sizin biznesinizin kupiyasın saktau kerek. Bir dәwirde bizim ağız aşık jaŋa at üstünde üskün odan keyin orıslar aytpaqşı maldan basqanı bilmeyt degen kazaklar ne ayta salat. Оны өзімен қоймай, Құдай, айдаладағы ана компанияның бастығы анау мынан кім мынау оның әйелінің атында, анау жиенінің атында лағы береді. Содан кейін жаңағы орнатып алған, дәулетті алып алғандар қазаққа сенеме жоқ ана басқұлыққа сенеме. Егер қазақ әкелерінің кодексі жасалса, ішіне не қосар едіңіз? Қазақ әкелерінің бойынан не көргіңіз келеді? Оны қажеті қанша кодекс жасап? Неге жасамасқа? Мысалы, Japonduktardın, samuraylarının özlerinin arnaya kodeks var. Kezinde gundarda bolgan, kumanikus degen kodeks bolgan. Osunday dünyanın kazak akelerine jasap, sodan tayıkmay ustaytın bolsa, onda bizden salt dastır, adet korpumuz, ruhumuz, namısımız aspandamay ma degen bir oy var. Oyun durs, bırak men onu kuptamay. Nege? Bizde kazı bildiğim aytıp bir nerste kajet bolsa, не бір комитет, не бір министрлік құра қою керек, немесе заң шығару керек. Бізде заң деген жетеді. Құдай, мына 18 миллион халқы бар, шағын ғана елге соншама заңның қажеті қанша? Қазір енді сол заңды шығарсаңыз, мен сізге екінші жағынан айтайын. Жаңағы әкелер кодексі дейсіз ба? Соны шығардыңыз, әкелердің мәртебесін көтерейік дедіңіз. Ал көтердіңіз. Сол заң бүгінгі қоғамға жақсы жағынан әсер береді деп айта алмаймын. Керісінше, біреу пайдалануы мүмкін. Енді қалай айтсам болады? Бізде асаулар көп қой. Бір асау жігіт, міне, әкелердің кодексі бекітілді. Мен әкемін, сен маған бағынасың деп әйелің тұмсыққа жаңғыз беруі мүмкін. Содан кейін ана әйел барып, мынау мені ұрып соқты деп соттатып жіберуі мүмкін. Көрдіңіз бе? Бізде қазір өзі қазақ қалай? Не бір жаңалық тоқтатамыз ғой. Не бір жаңалық шықса, соның жамандық жағын көппейім дейді. Ал кодекс деген дайын тұр емес. Мен сізге айттым ғой жаңа. Әке дүниенің иесі. Жаратылыстың заңы сол. Сол дайын тұрған заңды жалғастырудың орнына алған заң бекітіп не қажеттілігі бар? Орнын білдіру керек. Әкенің мәртебесін көтеру керек. Әкенің мәртебесін көтеру үшін әкелермен жұмыс жасау керек. Қазір бұрынғы президентімізде 20 жылдай айттау дейін. Орындарыңнан тұр, бүкім әкім, қара, басқарма, департамент машиналары халықтың ішіне кір деп. Кіріп жүрген адам көрдіңіз бе? Кіре алмай жүр, ешкім әлі. Бізде қалыптасып болған бір қағида бар да, басшы адам халықтан алыс тұру керек, ішіне кірмеу керек дегенге. Мен бастықпын, ондай болмау керек. Ол халық үшін халықтың атынан бастық болып отырғанын сезіну керек. Бірінші сол негізі қоғам соған алып келе жатыр құрметбек аға. Адамның санасы ояну керек. Біздің санамыз әлі жаңғыру дедік. Санамыз әлі жаңғырған жоқ. Айта мен саған, осы қазақтың мықтымын деген азаматтарының 40%-ның санасы жаңғырды ма жоқ па? Егер сол пайыз жаңғырып кеткен болса, ешқандай заңның қажеті жоқ. Халықтың ішіне кіріп кету керек. Жақсы. Халықтың ішінде жүрсең, не нәрсенің бәрін білесің. И болатын келеңсіз дереу тия аласың. Мысалы, ауданның әкімі айтпай ауылдың әкіміне жетіп барса,
жатқандай қызық болады. Істеп жатқан жұмысын. Ауылдың әкімін айтпай, ана халықтың ішін аралап жүрсе. Ауданның әкімі барып бір бес үйдің кәдімгі күнделікті тіршілігін көрсе. Көрмей жүр деп ойлайсыз ба оны? Сен қай ауданның әкімін көрдің? Қай облыстың әкімін көрдің Қазақстан бойынша? Айтпай барған. Әгі ана не деді айтады ғой біздің сахналарда. Әкім келе жатып дайындау. Дайындаған жерге бармау керек. Дайындамаған жерге бар. Өмір сонда басталады. Жақсы, бізді ел басқарып отырған ағалар естіген шығар деп ойлаймын. Жалпы қазіргі кезде әкенің сесі атаның айбынын көрмей, сезбей өсіп келе жатқан ұрпақ бар. Бұл қауіпті ме, аға? Қауіпті. Өтті қауіпті. Сіздің балаңыз, әсіресе сіз балаңыздың бойына, санасына тұлға деген не? Соның тұлғасына қазақ екенін бесікке дейін сіңіре алмасаңыз, ол бала басқа ұлттың баласы болып кетті деген сөз. Қазір мысалы жасөспірімдер орысша ойлайды, қазақша айтады. Міне, үстіп ұрпақты құртып жатырмыз. Ол қазақша ойлап алып, содан кейін маған десе, ағылшынша айта ма, қытайша айта ма, айта берсін. Оның санасын қазақ қылу керек. Бізде өзі жасырмай айтсам, мен де мемлекеттік қызметкер болдым. Тайынғам жоқ. Мысалы, мен енді қандастармен жұмыс жасадым. Сол қандастар бізге 21 елден келіп тұр. 21 елден Алматы облысына. Қазір 216 мың қандас бар біз. Ең республикада бірінші орында тұр. Егер мені тікелей қабылдауыма кеп, менен ақыл кеңес сұрағандарын айтады. Балаңды қазақ қылу үшін келдің ба? Соған жұмыс жаса. Сен өзің ана жерде сүйтіп едім, бай болып едім, кедей болып едім, бастық бол, оның түкке тұрмайды. Ол тағдырың осыған бітті. Сен енді ұрпағың үшін келдің. Ана ұрпағыңның санасына құй қазақ. Бізде қызметте отырған адамдардың көбісі міндетін атқарып отыр. Мысалы, мен департаменттің орынбасары болдым. Департамент бастығының міндетін атқарып жүрдім. Ол менің жаңа лауазыма жазылған міндетті жұмысым. Мен соны атқардым да соған айлық алдым. Бірақ қазір мен парызым мүлдем бөлек нәрсе. Міндетпен парызды біздің қазіргі көп қызметкерлер, билік өкілдері, әсіресе министр депутаттардың көбісі айырмайды. Ол ана халықтың ішіне барып үгіт насихат жүргізіп жүрген міндетін атқарып жүрген. Ал парызын, азамат ретінде парызын атқарса, ол халықпен айқайласып та, жұлысып та, тәтті де, ащы да сөйлеп, үйіне барып, мәселенің бәрін дастархан басында шешу керек. Дастархан басында кім ұрсыса, ешкім ұрсыса алмайды. Киелі дастарханның басында көп нәрседен шешуге болады. Қазақ болып тудың ба? Ұлтың үшін қызмет істеуің керек. Не үшін сен қазақ болып тудың? Не үшін ата түрік туған балаға мен түрікпін деп оның рухын оятты? Мен түрікпін деп мақтан, сен Түркияға баршы? Yeah. Мен түрікпін деп. Ал неге мен қазақ емес? Мен қазақ. Менің бүкіл ұрпағым қазақ. Мысалы, мен Алланың берген жасында көзім жұмғанға дейін қазақсың деп өсірем. Қазақсың. Рахмет. Қымбатты көрермендер, эфирде есендікпен жолығайық. Сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабар.